қайырлы күн достар. Бүгін біз сіздермен математикадан тегін сабақ өтетін боламыз. Тегін сабақты бастамас бұрын мен сіздерді өзіммен таныстыра кетейін. Менің есімім Камила Исағызы. Жәутіков атындағы РФМШ мектебін аяқтағанмын. Біздің кезімізде ұбт 125 балдық шкаламен өлшенген. Сол кезде математикадан 25-тен 25 балл жинаған болатынмын. Мектепті алтын белгіге аяқтадым. Одан кейін Назарбаев университетін аяқтап, өзімнің факультетінің ішінде топ 3-ке кірген болатынмын. Сол себепті бізді Буффало университетіне Нью-Йоркқа жіберді. Сол жерде біз білімімізді арттырып келдік. Осы сабақ беру саласында жүргеніме 5 жылдай болып қалды. Жалпы РФМШ, НИШ, БИЛ сияқты мектептерге түсуге және ОБД-дан дайындыққа көмектесемін оқушыларға. Бүгінгі тегін сабақ бізде иррационалды теңдеулерге қатысты. Бүгінгі тегін сабақтың тақырыбы иррационалды теңдеулер. Осы теңдеулердің барлық түрін, барлық жағдайын қарастыратын боламыз. Бүгінгі сабақта ендеше кеттік. Ең алдымен иррационалды теңдеулердің түбір астындағы айнымалының, яғни бір санға тең болуы түрінде келеді. Мысалы, бізде мынадай түрде келген, қараңыздар. Мынау түбірдің астында f от x. F от x дегеніміз x-қа тәуелді болған бір функция. Соның дәрежесі жұп болған жағдайда және ол бір а-ға тең болған жағдайда қалай шығарамыз теңдеуді? Енді бұның дәрежесі жұп болатын болса, онда мына аға тиісті шарт бар. Яғни аның мәні үнемі не болу керек? 0-ден үлкен оң сан болу керек. Егер аның мәні теріс сан болып қалатын болса, онда теңдеудің шешімі болмайды. Енді жұп сан болатын, оң сан болатын болса, онда бұны жай ғана квадраттап шығара саламыз. Мысалы, міне, мынандай теңдеу берілген. x-6. Мына жерде ештеңе жазылмаса, демек бұның дәрежесі 2 деген сөз. То есть түбірдің дәрежесі 2 деген сөз. Онда екі жағын квадраттаймыз. x-6-ны квадраттаймыз түбірін, және 4-ті квадраттаймыз. x-6 тең 16, 6 мына жаққа барады, 22 болады. Ал егер түбірдің астындағы тұрған өрнек -5-ке, яғни теріс санға тең болатын болса, онда теңдеудің шешімі болмайды. Ал тақ дәрежемен келетін болса, онда ешқандай проблема жоқ. Онда просто дәрежеге шығара береміз. Теріс сан болса да, оң сан болса да, ол жерде ешқандай шарт жоқ. Мысал қараңыздар, бізге мынадай теңдеу берілген. Міне, түбірдің дәрежесі 3 дегеніміз мына жерде жазылады. Онда екі жағында кубтаймыз, 3 дәрежеге шығарамыз. Сол кезде мына 3 дәрежемен 3 дәрежелі түбір кетеді. 2-нің 3 дәрежесі ол 8. 2x-4 тең 8, 4 мына жаққа плюс болып барады, 2x тең 12, x тең 6 болады. Так, дәл сондай түбір мысалы тең -3-ке, иә? Мынаның дәрежесі тақ қой. Онда ештеңе етпейді. Екі жағында кубтаймыз дәл солай. Мына куб пен мына дәреже кетеді, түбір. Мына -3-тің 3 дәрежесі -27 болады. Яғни 2x плюс 1 тең -27, 2x тең -28, x тең -14 болады. Сіздерге мысал ретінде тағы шығарып көрсетейін. Мынау бізде 2 дәрежелі түбір, иә? Оң санға тең болып тұрса, онда екі жағын квадраттаймыз. Сонда x-6 тең 49 болады. X тең 55 болады. Келесі. 3 дәрежелі түбір болса, 3 дәрежеге шығарамыз. 3 пен түбір кетеді. 2x-6. 2-нің 3 дәрежесі бізге 8-ді береді. Сонда мына 14 болады. 6 мына жаққа плюс болып барады. X тең 7 болады. Келесі иррационалды теңдеулердің келесі бір түрі, иә? Қандай түрде келеді? Енді түбіріміз санға емес, бір тоже өрнекке, яғни функцияға тең болса не істейміз? Ондай жағдайда екі жағын квадраттаймыз тоже. Және мына тұрған өрнекке шарт қоямыз. Сен 0-ден үлкен немесе тең болу керексің деген. Мысалы мен түсіндірейін. Мысалы міне, түбір астында x-2 тең x-8-ге. Сан емес, мына жақта бір функция тұр дейік. Ондай жағдайда екі жағын квадраттаймыз. x-2 және x-8-дің квадраты. Мынаның квадраты бізде x квадрат минус 16x плюс 64 болады формула бойынша, иә? Қысқаша көбейту формуласы бойынша. Астында мынаған шарт қоямыз міне. Түбірдің астында тұрмаған өрнекке шарт қоямыз. x-8 үлкен тең 0-ден, яғни x тең үлкен тең 8-ден деген. Мына өрнекті ықшамдасақ, қараңыз, x квадрат минус 16x, мына жақтағы x мына жаққа минус болып келеді да. Минус 16 минус 1 бізге минус 17x-ті береді. Плюс 64, минус 2, мына жаққа плюс 2 болып келеді, плюс 66 болады. Енді вет бойынша мындай бірінші, екінші мәнді табайық, иә? Вет теоремасы бізге не дейді? Екі түбірдің көбейтіндісі 66-ға тең, ал қосындысы 17-ге. Мынаның керісіншесін айтам, минус 17 деп тұрса, плюс 17-ге тең. Қандай сандардың көбейтіндісі 66? 6 мен 11-дің, иә? Қосындысы 17-ге тең как раз. Демек, бір мәні 6, бір мәні 11 деген сөз.
бірақ біздің шартымыз бар. Шартымыз x 8-ден үлкен немесе тең болу керек. Онда мен мына мәнді ала алмаймын. Тек қана менің жауабым x тең 11 болады екен. Келесі түрін көрейік. Екі жағында да түбір тұратын болса не істейміз? Екі жағында квадратта жүреміз. Сонда бір-біріне теңеседі. f(x) тең g(x) болып. Бірақ екеуіне де не қоямыз? Шарт қоямыз. Сен де 0-ден үлкен немесе теңсің, сен де 0-ден үлкен немесе теңсің деген шарт қоямыз. Мысалмен түсіндірейік. Міне, мынандай теңдеу берілген. Жай ғана квадраттап жүргенде түбірлер кетіп қалады. X квадрат минус 4x тең X минус 4. Бірақ каждайына шарт қоямыз, иә? Мына жақты ықшамдап жіберейік. X мына жаққа минус болып барады. X квадрат минус 5X плюс 4 тең 0 болады. Мынаны жіктесек X, X минус 4 үлкеніне тең 0, X үлкеніне тең 4. Мына екеуінен теңсіздікті былай ықшамдап алайық. Так, X, X минус 4 үлкеніне тең 0 дегеніміз, мынаның мәні 0, мынаның мәні 4 деп белгілейміз. 0-ге айналдыратын сандары да. Сосын бұл интервалдар әдісі бойынша плюс минус плюс бізге үлкеніне тең 0 оң жақтарын алу керек. Ал астындағысы x үлкеніне тең 4 дейді. 4-тен үлкен. Екеуінің қиылысқан жері ол 4-тен үлкен деген жер. Яғни x үлкен болу керек 4-тен. Ал мына дискриминанттық квадрат теңдеудің жауабы x тең 1 және x тең 4. Иә? Өйткені екеуінің көбейтінісі 4-ке тең, қосындысы 5-ке тең. Енді бұл жерде 4-тен үлкен немесе тең болу керек дейді. 1 деген жауапты алмаймыз. Тек 4 деген жауапты аламыз. Өйткені шартта 4-ке тең болу керек, немесе одан үлкен болу керек деген шарт бар. Келесі, біздің теңдеу мынандай күйде берілуі мүмкін. Яғни біреуі түбір астында тұрады, біреуі просто көбейтіліп тұрады соған. Ондай жағдайда біз мынандай қылып шығарамыз. Яғни бірігу деген сөз, барлық жауапты аламыз деген сөз. Әр қайсысын 0-ға теңестіреміз. Gx-ті де 0-ға теңестіреміз, fx-ті де 0-ға теңестіреміз. Бірақ мына түбір астында тұрған өрнекке шарт қоямыз. Сен 0-ден үлкен болу керексің деген. Қараңыздар, бізге мынандай теңдеу берілген. Енді мынаның өзін 0-ға теңестіреміз. X квадрат минус 12x плюс 32. Бұл жерде қандай мәндер шығады? Көбейтінісі 32, қосындысы 12 болатын. Қандай сандар бар? 4 пен 8, иә? Көбейтінісі 32, қосындысы 12 болады. Ал мынаны 0-ға теңестірсем, x тең 6 болады. Бірақ бізге шарт қойылу керек. X минус 6 үлкеніне тең 0-ден. X үлкеніне тең 6-дан. Онда мен 4 деген мәнді алмаймын, тек 6 мен 8-ді ғана аламын деген сөз. Кеттік. Мынандай теңдеуді қалай шешетін едік? Екі жағын не істеп жібереміз? Квадраттап жібереміз. Мұнда 6 плюс x қалады. Мұнда x квадрат плюс 8x плюс 16. Және шарт қоямыз, е? Түбір астында тұрмаған өрнекке шарт қоямыз. Үлкеніне тең 0 болу керексің деп. Так, бәрін мына жаққа қарай жинайық. X квадрат плюс 8x минус x. 7x болады. 16 минус 6, 10 болады. Тең 0, x үлкеніне тең минус 4. Так, мынаның мәндері вет бойынша x бірінші мән, x екінші мән тауып көрек. Көбейтінісі 10-ға, қосындысы минус 7-ге тең болатын. Қандай сандар? Минус 5 пен минус 2, иә? Көбейтсек плюс 10 болады, қоссақ минус 7 болады. Бірақ бізде мындай шарт бар. Минус 4-тен үлкен немесе тең болу керек. Минус 5, минус 4-тен кіші сан, демек жауап ретінде минус 2-ны ғана аламыз. Келесі, тура сондай, екі жақты квадраттап жіберейік. X минус 3, мынаны квадраттасақ, X квадрат минус 6X плюс 9. Шарт қоямыз, X минус 3 үлкеніне тең 0-ден. Сонда X квадрат минус, X мына жаққа минус болып келеді, 7X. Так, плюс. 3 мына жаққа плюс болып келеді. 12 тең 0. Так, вет бойынша x1, x2-ні тауып көрейік. Көбейтінісі 12-ге, қосындысы 7-ге тең болатын. Ол 4 пен 3. X 3-тен үлкен немесе тең болу керек. Екі мәнді де қабылдауға болады. 3-ті де аламыз, 4-ті де аламыз. Келесі, мына екеуі көбейтіліп тұрса түбір астында. Онда екеуін бір түбірдің астына жинауға болады, иә? Сосын барып квадратта жібереміз. Сонда мынаның квадраты өзі шығады. Плюс 7. Мынау x квадрат плюс 8x плюс 16 болады. Және осыған шарт қоямыз. Үлкеніне тең 0 болу керексің деп. Мынаны ашайық.
Сонда бұл x квадрат минус x квадрат. Так, 6x минус 7x. Минус x плюс 42. X квадрат плюс 8x плюс 16. Бәрін мына жаққа қарай жинайық. X квадратқа x квадрат қосылады. 2x квадрат. 8x-қа x қосылады. 9x. 16-дан 42-ні азайтамын. Минус 26 болады. Так, x үлкенейтем. Мына жерде екі жауап бар, иә. Дискриминант деп шығарып көрейік. Сіздерге дискриминантпен де көрсетейін. Формуласы v квадрат минус 4ac. V бізде 9, 9-ның квадраты 81, минус 4. А-ның мәні 2-ге тең, С-ның мәні минус 26, демек мынау плюс 26 деп жазсақ болады. Так, 289 болады, қателеспесек. Иә, 289. Бұл бізде 17-ның квадраты. X бір 2-нің мәні, сонда минус 9 плюс минус 17 бөлінген 4. 8 4-ке бөлсем 2, минус 26-ны 4-ке бөлсем минус 6,5. Біздің шартымыз минус 4-тен үлкен немесе тең болу керек. Мынау келеді, мынау минус 4-тен кіші. Бұны алмаймыз. Демек жауабы 2 болады екен. Келесі. Мынау бізде мынандай теңдеу. Тең. X минус X. Екі жағыда квадрат, екі жағыда түбірдің астында тұратын болса, ондай теңдеуді міне былай шығаратын едік, иә. Екеуін теңестіремін жай ғана, бірақ екеуіне де шарт қоямыз. Сонда бұл x минус 2 тең 3x минус 8. X мына жаққа барса 2x. 8 мына жаққа барса 6. X тең 3. Бірақ шартымыз қандай? X минус 2 үлкен не тең 0, яғни x үлкен не тең 2. 3x минус 8 үлкен не тең 0. X үлкен не тең 3-тен 8. 2-ден үлкен болу керек. Мынау да примерно 2,1 нәрсе. Екеуі де 2-ден үлкен болу керек, ол бізге келеді, иә, жауапқа. Демек жауабы x тең 3 деген жауап қанағаттандырады. Келесі. Мұнда каждый норға теңестіреміз деп айттық, иә. 2 плюс x тең 0. Сонда x квадрат тең 9. Бұл жерде плюс минус 3. Яғни бір жауабы 3, бір жауабы минус 3 екен. Ал мына жерде минус 2. Енді бізде шарт қойылу керек. X плюс 2 үлкен не тең 0, x үлкен не тең минус 2. Минус 2-ге тең немесе үлкен. Минус 2-ге тең, минус 2-ден үлкен, мынау кішкентайымнан алмаймыз. Демек жауабы минус 2 және 3 деген жауапты алады екенбіз. Келесі иррационалды теңдеулер мынандай күрделі күйде де келеді. Яғни екі иррационалды теңдеудің өрнектің қосындысы бір санға тең болып тұрса. Мысалы қараңыздар. 2x минус 3 түбір астында и плюс 4x плюс 4. Мынаның бәрін бір түбірдің астына жинауға болмайды. Иә? Ортада қосу тұр. Онда жағдай не істейміз? Екі жағын квадраттаймыз. Міне, квадраттадық. 4-тің квадраты бізде 16-ны береді. Мынаны квадраттасақ не болады? Мынаның квадраты болып ашылады. Формула бар ғой бізде. А плюс b-ның квадраты деген формуламен ашамыз. А квадрат 2ab плюс b квадрат. Бізде а-ның орнында түбір асты 2x минус 3 тұр. Ол квадратталса, квадраты кетіп қалады просто. И b-ның квадраты деген сөз мынаның квадраты. Квадрат пен түбір асты кетіп қалады, 4x плюс 1. Плюс 2ab дегеніміз плюс 2 көбейтілген мына екеуін көбейтеміз. Мына екеуін көбейткенбіз, қараңыздар. 2x минус 3, 4x плюс 1. Екеуі де түбір астында тұр, бүйтіп көбейтілген, дұрыс па? Бұл 8x квадрат болады. Мынау минус 12x плюс 2x. Минус 10x минус 3. Міне, 2ab деген осы. Тең 16-ға, иә, 4-тің квадраты 16 ғой. Енді мына жерді жинақтайық. 2x-қа 4x-ті қоссақ 6x болады. 6x минус 2 болады, иә. Мына жерде 6x минус 2. Енді барлығын 2-ге бөліп жібереміз. Мынаны 2-ге бөлсек 3x минус 1. Мынаның алдындағы 2 кетіп қалады. Және мынау 8 болады. Енді барлығын, міне, мына жақта түбір астын қалдырамыз. Мына алдындағы 2 кетіп қалды. Түбір асты қалады, мінекей. 3x алды плюс қой. Теңдеудің екінші жағына минус 3x болып барады. Мұнда 8 бар, минус 1 келетті, 9 болады. 9 минус 3x. Енді тағы да квадраттаймыз. Бұл жолы просто түбір асты мен квадрат қысқарады да, мына ішіндегі нәрсені ғана жазамыз. 8x квадрат минус 10x минус 3 тең. Мынаны квадрат бойынша ашамыз. То есть мына жерде тек просто минусы бар қылып ашамыз. 9-ның квадраты 81 минус 2 көбейтілген 9 көбейтілген 3 54 болады, иә.
және 9 x квадрат. Енді ықшамдайық. Ықшамдайық деген сөз, бәрін бірге дұрыстап жинаймыз, е? 8 x квадрат теңдеуінің екінші жағына барса, 9 x квадрат азайту 8 x квадрат бізге x квадратты береді. 10 x мына жаққа плюс болып барады, минус 54 плюс 10 бізге минус 44-ті береді. Так, 3 мына жаққа плюс болып барады, 84 болады. Бұл бізде осындай теңдеу шығады. X квадрат минус 44x плюс 84 тең 0. Вид бойынша қарасаңыздар, 42 мен 2-нің көбейтінісі 84, қосындысы 44-ке тең, е? Енді осы жауапты таптық екен деп тастап кетіп қалмаймыз. Бұны тексереміз. Яғни x-тің орнына қойып тексеріп көреміз. X-тің орнына 2-ні қоямыз. Мына жерде. Мына ең бірінші теңдеу бар ғой, соған қоямыз. 2-ні қоямын. 2 көбейту 2 минус 3 плюс 4 көбейту 2 плюс 1 тең 4. Е? Болу керек қой 4. Так, мына жақта 1, мына жақта 9 шығады. 1 мен 9-ның қосындысы 4-ке тең ба? Тең. Дұрыс. Енді 42-ні қойып көреміз. 42-ні орнына қойып көреміз. Мынау 81. Бұның түбірінен 9 шығады. Мынадан 13 шығады. 9 бен 13-тің қосындысы 4-ке тең ба? Тең емес. Дұрыс емес. Демек, біздің жауабымыз x тең 2 деген жауапты ғана аламыз деген сөз. Енді тағы бір жағдай, ол сан емес, мына жерде де функция. Түбір астында тұрса не істейміз? Тура соны жасаймыз, жаңағындай квадраттаймыз. И қалған түбірді всегда бір жағынан жинап отырамыз да, соны квадраттап отырамыз. Мысалы, мына жерде x плюс 1-ді мына жаққа қарай жіберген ыңғайлырақ болады. Иә? Осылай жіберіп, екі жағын квадраттаймыз. Мынаны квадраттасақ, 2x плюс 3 болып ашылады. Иә? Ал мына жерде мынаның квадраты x минус 2 плюс 2 көбейтілген мына екеуі. 2 көбейтілген. Мына екеуін көбейтсек, x квадрат минус 2x плюс x минус x минус 2 болады, дұрыс па? Плюс и x плюс 1-дің квадраты. Ол мынау x плюс 1-дің өзі болады. Так, x пен x қосылса 2x болады. Мына жақта да 2x бар, яғни ол минус болып келеді ғой. Былай жазып көрсетейін. Так, x и x-ті қоссам 2x минус 2 плюс 1 минус 1-ді береді. Минус x минус 2. Так, қараңыздар. Екі жақта 2x бір-бірімен қысқарады. Өйткені мына 2x мына жаққа минус болып өтеді. Сонда 2x минус 2x 0 болып қалады да. Так, минус 1 теңдеудің екінші жағына плюс болып өтеді да, мында 4 пайда болады. 2x квадрат минус x минус 2. Енді екі жақта да 2-ге қысқартып жіберсек, не пайда болады? X квадрат минус x минус 2 тең 2 болады. Енді екі жағында квадраттаймыз қайтадан түбірден құтылу үшін. Сонда x квадрат минус x минус 2 тең 4-ке. Осындай теңдеу аламыз. Бұл жерде екеуінің көбейтінісі минус 6, қосындысы 1-ге тең болу керек. 1-ге көбейтінісі минус 6-ға. Ол бізде минус 2 мен 3 деген сандар екен. Енді екеуінде қойып жаңағындай тексеріп көреміз. Минус 2-ні қойсақ, жауабымыз дұрыс емес шығады екен. Өйткені түбірдің астында вообще минус сан болмайды негізі. Ал 3-ті қойып көрсек, жауабымыз дұрыс шығады. Демек, сол жауапты ғана аламыз деген сөз. Кеттік. Енді өзіміз шығарып көрейік. Мына жаңа бірінші түсіндіргенім бірінші мысал сияқты. Мынаны былай жазып аламыз. Минус x минус 6 тең 2. Екі жағында былай квадраттаймыз. Мынау а минус b-ның квадраты формуласы. Мында жазып қояйын. Қысқаша көбейту формуласы. А квадрат минус 2аб плюс b квадрат. Мына жерде минус болады. Так, а-ның квадраты, демек x плюс 2 минус 2аб. А бізде x плюс 2. Оған көбейтеміз мынаны. X минус 6-ны. Так, плюс b-ның квадраты бізде x минус 6 тең 2-ның квадраты 4-ке. Так, x-қа x қоссам 2x плюс 2 минус 6 минус 4-ті береді. 2. Мынау бізде x квадрат минус 4x минус 12 тең 4. Так, мына өрнектердің барлығын мына жаққа қарай шығарамыз, е? Немесе түбір астын мына жаққа қарай жіберейік. 4-ті бері қарай алдырайық керісінше. 2x минус 8, 4 мына жаққа минус 4 болып келеді ғой. Ал мынау 2x квадрат минус 4x минус 12. Так, барлығын 2-ке қысқартып жіберейік, сонда x минус 4 тең болады 4x минус 12. Екі жақты да квадраттаймыз. X квадрат минус 8x плюс 16. Мынау x квадрат минус 4x минус 12. Екі жақта да x квадрат бар, қысқарып кетеді. 4x-ті мына жаққа алдырсақ, так, плюс 4x болады, минус 12, 16 мына жаққа минус болып келеді.
сонда минус 4x минус 28 x тең болады 7 болады екен. Енді 7-ні қойып тексеріп көреміз бастапқыға. 7 плюс 2 тең 2 плюс 7 минус 6. 7-ге 2-ні қоямын, қосамын 9. Так, мында 1. 9-дан бізде 3 шығады, 2, 1-ден 1 шығады. 2-ге 1-ді қоссам 3 болады, демек дұрыс. Демек жауабымыз x тең 7 болады екен. Келесі. Мына x-ті мына жаққа жібергеніміз оңайырақ болу керек. 2x плюс 1. Тұбырасты x плюс x минус 3. Мынаның квадраты, мынаның квадраты. Так, 2x плюс 1-дің квадраты просто ашылып кетеді. Так, x-тің квадраты. X плюс 2 тұбырасында. Мына екеуін көбейтінсі. X квадрат минус 3x болады. Мынаның квадраты бізде x минус 3 болады. Сонда 2x плюс 1 тең 2x минус 3. 2x квадрат 3x. 2x пен 2x қысқарады. Минус 3 мына жаққа 4 болып барады. Минус 3x. Екі жақты да 2-ге қысқартып жіберейік. Сонда 2 тең болады. Минус 3x тұбырасында. Мынаны квадраттаймыз, мынаны да квадраттаймыз. 4 тең болады. X квадрат минус 3x. 4-ті бір жаққа алып келетін болсақ, бізде мындай формула шығады. Минус 4 тең 0. Көбейтінсі минус 4, қосынсы 3 болатын қандай сандар бар? Қосынсы 3 болатын. Міне, 4 пен минус 1, иә? Енді бұларды орнына қойып көреміз. 4-ті қойып көрек бірінші. X-тің орнына 4-ті қойсақ, 2 көбейту 4 қосылған 1. Так, 4. 4 азайтылған 3. 8, 9. 9-дан 3 шығады, 4-тен 2 шығады, 1. Так, 4-ті қойуға болады екен. Енді минус 1-ді. Минус 1-ді қойып көруге болмайды, өйткені мына жерде минус 1 болмайды, иә? То есть минус 1-ден түбір шықпайды. Сонда жауабы x тең 4 деген жауапты ғана аламыз. Так, иррационал теңдеулердің тағы бір түрі бұл айнымалы енгізу арқылы шығарылатын теңдеулер. Мысалы, дәл мынандай теңдеуде екі жақты да x минус 1, x минус 1 түбір астында тұр ғой. Онда біз x минус 1-ді не деп аламыз? Бір t деп айнымалы ретінде енгіземіз. Сол кезде бізде мынандай теңдеу пайда болады. 5 бөлінген t минус 2t 3 тең 3-ке. Бәрін t-ға көбейтіп жіберемін. 5 минус 2t квадрат тең 3t. Өзіме ыңғайлы түрге келтірейік. 2t квадрат плюс 3t минус 5 тең 0. Бұл жерде 2 мән шығады. Біреуі 1, біреуі минус 2 жарым. Бірақ t деп отырғанымыз біздің түбір астында тұрған санға тең болғандықтан мына теріс мәнді алмаймыз. T тең 1 деген жауапты ғана аламыз. Соны орнына қойып көреміз. Жаңа t деп отырғанымыз мынау ғой біздің. X минус 1-ді түбір астында тең 1-ге квадраттаймыз. X минус 1 тең 1-ге, x тең 2-ге. Шықты. Енді соны бірақ тексеріп көремін. Мына жерге 2-ні қою арқылы тексеремін. Тексеріп көрдік. Так, 5 минус 2 тең 3. 5 минус 2 тең 3. Дұрыс екен. Демек жауабы x тең 2 болады деген сөз. Мысалы, мынау мен түріне қарап отырып білемін, что бұл x минус 2-нің квадраты екендігін. Мынау x минус 2-нің өзі тең 6. Мен онда бір тыны аламын да, ол менде түбір асты x минус 2 болады. Ал мынау соның квадраты, яғни мынау t квадрат минус 5t минус 6 тең 0. Онда t1 2-нің мәнін табайық. Көбейтінсі минус 6, қосынсы 5 болатын. Ол 6 мен минус 1. Көбейтінсі минус 6, қосынсы плюс 5. Мына жауап сразу алмаймын, өйткені бұл түбір астында минусқа тең болмау керек. 6 деген жауапты ала береміз. Екі жақты квадраттаймыз. Сонда бұл x минус 6 тең 36. X тең болады 38. 38-ді орнына қойып калькулятордан тексеріп көрсеңіздер 6 шығады. Демек жауабы 38 болады. Мына жерде айнымалын қалай енгіземіз? Қараңыздар, екеуі почти бірдей, тек мынау төңкеріліп тұр, иә? Онда мен бір тыны аламын да, оны осылай енгіземін. Сен x минус 2 бөлінген x плюс 1-сің деген. Ал сонда бұның наоборот, x плюс 1 бөлінген x минус 2, ол 1 бөлінген t-ға тең деген сөз. Мынаның орнына тыны қоямыз. Мынаның орнына 2 бөлу t 3. Бәрін t-ға көбейтіп жібереміз. Сонда мынау t квадрат. Мынаны t-ға көбейтсем t мен t қысқарады, 2 қалады. Мынау 3-ті. Плюс 2 тең 0. Так, вид бойынша екеуінің көбейтінісі 2-ге, қосынысы 3-ке тең болады. 2 мен 1. Дұрыс па? Көбейтінісі 2-ге тең, қосынысы 3-ке тең. Плюс 3-ке тең.
Онда осылай шығарамыз орындарына қою арқылы. X минус 2, X плюс 1 тең болады 2-ге. Екі жақты квадраттаймыз. Мына квадраттасақ, X минус 2, X плюс 1 тең 4-ке. 4 мынаған көбейтіліп кетеді. 4X плюс 4. X-тарды бір жаққа жинасақ, мынау 3X болады. Мынау минус 6. X тең болады, минус 2 болады. Келесі, түбір астында x минус 2, x плюс 1 тең болады 1-ге. Квадраттап жүреміз екі жақты. X минус 2, x плюс 1 тең болады 1-ге. Демек, x минус 2 тең x плюс 1-ге. X пен x қысқарады, минус 2 тең 1-ге. Минус 2 1-ге тең емес. Демек, мына теңдеудің жауап жоқ, бос шығын. Сонда мендегі бір ғана жауап ол минус 2 екен. Орнына қойып тексеріп көрсек те болады. Жалпы осымен бізде иррационал теңдеулер тақырыбы аяқталды. Иррационал теңдеулер тақырыбын ары қарай толығырақ түсінуге сіздерге арифметикалық түбір тақырыбын толықтай өту қажет. Жалпы иррационал теңдеуге қатысты келетін толық теңдеулер түрлерін сіздерге таныстырып өттім. Бізде келетін ОБТ-да келетін теңдеулер және теңсіздіктер тақырыбы бойынша ОБТ-да жалпы сұрақтың 30% соған келеді. Әртүрлі теңдеу теңсіздікке қатысты. Жалпы ОБТ-да келетін теңдеу теңсіздіктердің мынандай түрлері бар. Ең алдымен сызықтық теңдеулер және теңсіздіктер, одан кейін квадрат теңдеулер мен теңсіздіктер, жоғары дәрежелі теңдеулер мен теңсіздіктер, бөлшек рационал теңдеулер және теңсіздіктер, модуль теңдеулер мен теңсіздіктер, және дәреже. Дәреже мен арифметикалық түбір ол бөлек есеп болып та келеді, және бұның бұл жақта алынатын білімді сіз келесі теңдеулерге қолданасыздар. Мысалы, иррационал теңдеулер және теңсіздіктер үшін сізде арифметикалық түбір тақырыбын кішкене білуіңіз керек. Ал көрсеткіштік теңдеулер мен теңсіздіктер, логарифм теңдеулер, теңсіздіктер тақырыбын білу үшін сізге дәреже тақырыбын толықтай түсініп алуыңыз керек. Енді осы тақырыптарды сіз толық бітіретін болсаңыз, сіз ОБТ-дағы 30% сұрағын жауап бере аласыз деген сөз. Қатесіз. Бұл жерде тағы бір айтылмай кеткен тақырып бұл тригонометриялық теңдеулер мен теңсіздіктер. Тригонометриялық теңдеулер мен теңсіздіктерді өту үшін алдымен тригонометрия, сосын тригонометриялық формулалар, кері тригонометриялық формулалар деген тақырыпты бір шолып өтіп шығуымыз міндетті. Жарайма? Содан кейін барып қана тригонометриялық теңдеулер, теңсіздіктер тақырыбына көше аласыздар. Жалпы бұл тақырыптарды меңгеру бізге ОБТ-да уже 30% балл, мысалы 20 балл болатын болса, сіз уже 17 сұрақты ешқандай қиындықсыз шығара аласыз деген сөз. Енді қараңыздар. Енді сіз егер осы тақырыптарды қарапайым офлайн бір мұғалімге барып оқитын болсаңыздар, әр тақырыпқа кемінде 1 сағаттан уақыт кетті десек, минимум дегенде, иә. Онда мына жақта жалпы 9 тақырып, бірақ бұл жерде теңдеу теңсіздік 2 тақырып тұр ғой. Жалпы 18 тақырып, 18 сағат кем дегенде 18 сағат уақыт керек. Ал ең минимум есеппен есептегенде сіздің бұл жерде бізде қазір мысалы 1 сағаты кем дегенде қала бойынша 3000 теңгені бағаланады. Демек, бұл жерде теңдеулер теңсіздіктер тақырыбын толық қамтып өту үшін минимум дегенде сіз 54 мың теңге ақша құртасыз. Бұл как минимум дегенде. Сіз бір сағатта мына тақырыпты толық түсініп алдым деген күннің өзінде осындай ақша құртасыз. Ал тригонометриялық теңдеулер теңсіздіктер түсіну үшін сіз мыналардың каждыйын өтіп шығуыңыз керек қой. Бұған кем дегенде 15 мың теңге құртасыз. Жалпы алғанда бір 70 мыңдай ақша кетеді деген сөз, иә. Бұл мен минимум есептеп жатырмын, өйткені тригонометрияны сіз бір сағатта қамтып шықпауыңыз мүмкін. Бұдан да көп ақша кетуі мүмкін. Енді мен сіздерге ұсынатын бір ұсынысым бар. Дәл осы теңдеулер және теңсіздіктер тақырыбын сіздерге арнайы видео сабақтармен, үй жұмысымен дайындап қойған сабақтарым бар. Дәл сол сабақтарды сіз менен 54 мың теңгеге емес, бар жоғы 5990 теңгеге ала отырып, мына тригонометрия сабағын, полный курсын сыйлыққа аласыз. Бұл жерде бізде не бар? Курс туралы ақпарат бере кетейін. 2 ай бойы куратормен тікелей байланыс, яғни сұрақтарыңыз болса, 24/7 жауап беріп отырады. Және алған курстарыңызға мәңгілік достық болады. Әр тақырыпқа қатысты үй жұмысымен бағаланады, әр оқушыға жеке байланыс болады. То есть, каждый индивидуально жұмыс жасайтын болады, каждый оқушымен. 2 ай бойы куратор сізбен тікелей байланыста болады. 2 айдан кейін жай ғана курс сізге доступ ретінде, мәңгілік доступта қалады. Жалпы курста бізде теңдеу және теңсіздік тақырыбы толық қамтылған.
дәл осы тақырыптар, және сіз сыйлық ретінде тригонометрия тақырыбын аласыз. Ол жерде сіз тригонометриялық теңдеу теңсіздіктерді де полный түсініп аласыз. Осымен бүгінгі тегін сабағымыз аяқталды. Курс туралы ақпарат алғыңыз келсе, осы номерге хабарласып, немесе WhatsApp-қа жазсаңыз болады. Телеграм каналға тіркеліп алыңыздар. Телеграм каналға сілтемені дәл осы видеоның астына қалдырып кететін боламын, бұйырса. Тыңдағандарыңызға рахмет.